Павлодар қаласының дәлір кесінде еңбек және ішкі көші-қон бағдарламасы бойынша келгендерге арнайы салынған шағын аудан үйлері сапасыз болып шықты. Жайлы қоныс тұрақты жұмыс деп келіп өкпесі қара қазандай болған тұрғындар кері көшіп кетуді деп ойлап отыр. Себебі қыстап шығу қиын болады дейді. Тұрғындармен аймақтағы мешітті тілшіміз жолықты. Біз ешқайда кете алмаймыз, оңтүстіктен келгенбіз. Қос пәтерлі мына 22 үйге былтыр 44 отбасы көшіп келді. Көбі оңтүстік аймақтардан. Павлодардың дәл іргесінен баспана алдық. Жеміс егіп, мал асыраймыз деген тұрғындардың қуанышы қыс келісімен су сеппендей басылды. Көмірді қанша төксе де үй жылынбайды. Бұл жерде қыстың күні көп аналар тұра алған жоқ. Балалар, жас бөпелер пневмониямен ауырды суықтан. Сонкен мәжбүрлі түрде қаладан квартира жалдап кетуге мәжбүр болды көктем шыққанға дейін. Мемлекеттік бағдарлама өте жақсы жасалған. Бұл үйлер негізінен көппалалы отбасыларға берілді. Шаруашылық жүргізуге қолайлы деген жоспармен. Бірақ баспана деген аты ғана дейді Алмагүл Балғынбаева. Сылағы түсіп, жел үрілесе өзіміз ақ жөндеп аламыз. Бірақ іргетасынан су кетіп, құлағалы тұрғаны қорқынышты дейді ол. Канализациямыз жердің астына емес, фундаменттің астына кетіп бара жатыр. Түгел суымыз сасып, форточканы аша алмаймыз да. Проводкаларымызды, стенкаларды тіссеңіз тоқ соғады. Балаларымыз үйде қорқат стенкаларға түйсуге. Әкімшілік үйлердің сапасыз екендігін білет, бірақ құрылысты жүргізген компания баспаналарды мемлекетке сатып жіберіп, өздері де таптырмай жоқ болған. Сондықтан барлық үйді бір мезгілде жөндеп беру үшін бюджеттен қаржы бөлмек. Текущем месяце производится работы по привлечению. Осы айда сараптама жасаумен айналысатын мекемелерді шақырып, бұл үйлерге күрделі жөндеу немесе біртіндеп жөндеу жүргізу қажет пе екендігін нақты анықтаймыз. Содан кейін қаржы бөлу мәселесі қаралады. Әрине тұрғындарға көмек жасалады. Вот на проект-сметная документация. Жұмыс бар, үй жайлы болса, осы жаққа бауыр басып қалар едік. Балалар үйреніп қалды дейді өзге өңірлерден қоныс аударған ағайын. Болат Аманбаев, Әділхан Мүтәлапов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан.